Таразда еңбек демалысынан оралған бір топ мұғалім шу шығарды. Қаладағы нөмірі 28-ші мектептің ұстаздары тамыз айында еткен еңбегіміздің ақысын толық ала алмайтын болдық деп ашулы. Білім бөлімі болса, оқу ошағында жөндеу жұмыстары жүріп жатқандықтан мұғалімдерге тек жалақы төленеді деп отыр. Ал олардың санатына тиесілі қосымша ақы берілмейді. Алайда ұстаздар қауымы бұл туралы мектеп директоры ешкімге ештеңе ескертпегенін айтады. Олар осы ай басталғалы көше кезіп сыныптағы оқушы санын толтыру үшін білім ордасына бала жинаумен жүргендерін айтады. Жұмысқа шығуымыз керек етін. Жұмысқа шықтық бірінен бастап, бірақ бізге қазір айлығымызды тек оклад ретінде төлейміз деп жатыр. Біз соған қарсымыз. Неге? Өйткені бәрінде ипотека бар, бәрінде кредит бар, бәрінде мысалы мектеп жақындап қалды, бәрі бала-шағасын киіндіру керек. Басқа 62 мектептің ішінде ремонт болып жатқан мектептен ғана экономия жасап, айлықтың окладын берейін деп отыр. Мектептегі кеш басталған құрылыс та жаңа оқу жылына дейін аяқталмауы мүмкін. Осы айда бітпейтін болған жағдайда балалар басқа нысанда білім алуға мәжбүр болады. Ал 11 күн бойы үй-үйді аралаған ағартушылардың ақысыз қызмет етуіне кінәлі адам табылмады. Мектеп директоры да білім бөлімі де бұл туралы міз бақпады. Күрделі жөндеу жұмыс басталардың алдында директорлермен түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Бұл кісілер түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек болатын, ал жүргізді жүргізбеді мен қазір айта алмаймын оны. Бұл басшының құзырында. Бұл кісілер жүргізу керек. Жаңа оқу жылына дейін 20 күн қалды. Құрылыс біте үлгере ме? Айта алмаймын қазір. Бітіруге бәрі жақтан атсалысып жатырмыз.